Сәлем достар. Бүгін сіздерге той бастарға арналған осындай әдемі корзинаның жасалу жолымен таныстыратын боламын. Бірге болыңыздар. Мен корзинасына ДВП материалын және ОСБ материалын қолданатын боламын. ОСБ-ның қалыңдығы 9 см. Екеуінің қосылған жерін строительный степлермен қосып шықтым. Клеймен клейлесеңіздер де болады. Поролон қиып алу үшін осылай ұзындығы керек болады. Ұзындығы бізде 130 см. Биіктігі бізде 15-5 см етіп алдым. Үстіне 2 см қосасызда 17-5 қылып кесіп аласыздар. Поролонды ыстық клейдің көмегімен жабыстырып шығамын. Жабыстырғанда астыңғы жағы бірдей, үстіңгі жағы шығыңқы болып тұрады. Ендігі кезекте шамамен 30-40 см ұзындықта болатын биіктігі 20 см-лік синтефон жабыстыратын боламын. Синтефонды осылай ыстық клейдің көмегімен жабыстырып шығамыз. Яғни тек қана алдыңғы бетіне жабыстырамыз. Сыртын королевский барқыт матасымен қаптайтын боламын. Ол үшін ұзындығы керек болады. Ұзындығы 143 см. Видеода көрсетілгендей етіп өлшейтін боласыздар. Астыңғы жағынан 2 см тастаймыз. Ішкі жағынан 1-2 см артық тастап отырып, өлшемін шығарамыз. Яғни 33 см менде. Мінекей матамызды қиып болғаннан кейін екі шетін бір-біріне қосып тігеміз. Машинкамен немесе қолмен тіксеңіздер де болады. Сонымен қатар екі тігісі, яғни қосылған жерлері бір жерде тұру керек. Мінекей өстіп жақсылап орап аламыз. Сыртына кигізіп болғаннан кейін асын тартып отырып, дәл осындай строительный степлермен осылай жабыстырып, асын ұстатып шығатын боламыз. Сонымен қатар ыстық клеймен ұстатсаңыздар да болады. Мінекей барлығы дайын болды. Енді ішкі диаметрін алатын боламыз. Диаметрі бізде 40 см. Диаметр 40 см-лік шеңбер шығаруымыз үшін матаны ортасынан бүктейміз де ұзындығын 40 см қыламыз. Ал 40-тың ортасы, яғни 20 см болғандықтан ортасынан 20-ны белгілеп, өстіп айналдырып видеода көрсетілгендей етіп белгілеп шығасыздар. Яғни орта нүктеден барлық жағына 20 см келу керек. Сол кезде шеңберіміз түзеу әлі әп-әдемі болып шыға келеді. Міне көріп тұрғандарыңыздай шеңберіміз шықты, диаметрі 40 см. Және фетр матасынан да дәл осылай диаметр 40 қылып қиып аламыз. Осы дайын болған шеңберімізді клей арқылы ұстатамыз. Енді астыңғы жағын тартып тұрып степлермен ұстатып аламыз. Дайындап қиып қойған фетрді осылай клейдің көмегімен жабыстырып шығамыз. Алтын түстес метрлік жарты моншақтарды да осылай үстіңгі жағынан жабыстырып шығамыз. Корзинаны тесмамен әрлейтін боламын. Астыңғы жағынан және үстіңгі жағынан шамалы ойық қалдырып, осылай ыстық клейдің көмегімен ұстатамын. Ендігі кезекте мен осындай дайын брошкамен және шашақ сатып алдым. Осы шашақты жабыстыратын боламын. Жабыстырмас бұрын аяқтарын қатырып алуымыз керек. Ол үшін бізге осындай шуруповерт керек, немесе отвертка болса да болады, және саморез. Саморездің биіктігі 25 мм. Саморезді отверткамен қатырсаңыздар да болады, ол да қиындық тудырмайды. Мінекей аяғын қатырып болдық, қараңыздар қандай түрі өзгеріп шыға келді. Енді клейімізді молынан жағып, осылай қақ ортасына брошкамызды жабыстырамыз. Енді корзинамызға әдемілеп бантик жасайық. Бұл жерде кез келген жалпақ лентаны қолданасыздар да, осылай фетрді қиып дайындап аламыз. Содан кейін мен мына жерде пионы гүлін қолдандым. Ол өте әдемі көрінетін болады. Бір-біріне құрастырып, ол жердегі қатып қалған заң жоқ. Өз еріктеріңізде қандай гүл қолдансаңыздар да әдемі көрінеді. Гүлдердің барлығын бір-біріне сәйкестендіріп алғаннан кейін үстіне ыстық клейді құйып, соның үстіне жаңағы ақ фетрімізді жабыстырып аламыз. Сонымен қатар 1,5-ға 2 болатын фатин керек болады. Гүлге фетр толық жабысқаннан кейін үстіне тағы клей құйып, енді лентамызды жабыстырып аламыз.
Мінекей дайын болды, қандай әдемі болып шықты, қараңыздар. Мысал ретінде ішіне өзімнің балдарымның ойыншығын салып қойдым. Оның ішіне кез келген нәрсе салсаңыздар да болады. Қараңыздар, қандай әдемі болып шықты. Сіздермен бірге болған Ақтолқын Қалымқызы. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Жақсы күндерде кездескенше.